Армысыздар құрметті көрермен, сіздермен бірге мен Мейіржан Қайратұлы және Smart News. Бүгін сіздерге ғаламтордың пайдасы мен зияны жайлы айтатын боламыз. Ғаламтор қазіргі қоғамның ажырамас бөлігіне айналған дүние. Тіпті кейбіріміз ғаламторсыз өмір сүре алмайтын деңгейге жеттік. Ғаламтордың жылдамдығы нашарлап қалса болды, ашуға беріліп шыға келеміз. Бұлай да ашулануға негіз бар ма? Әлде жоқ па? Толығырақ әріптесім Аяна Әлібекқызы айтады. Ғаламторға шек жоқ. Ғаламтор ғылым мен техниканың жетістігі. Ол сөзсіз. Интернетті қолданылатын кез келген адам өзіне қалаған ақпарат пен мағлұматты тауып, қажеттілігіне жарата алады. Мазалап жүрген сұрақтарының жауабын табады. Алыста жүрген туған-туыстарымен де емін-еркін байланыс ұстайсың, хабарласасың. Тіпті адамдардың қолы жетпейтін жерге осы ғаламтордың қолы тиіп тұр. Өкінішке орай, ғаламтордың артықшылықтарына қарамастан, зиянды жерлері де өте көп болып шықты. Ғаламторға деген тәуелділік қазір ғаламдық мәселеге айналып бара жатыр. Соның кесірінен адамдар арасында күнделікті байланыс үзіліп барады. Интернетте отырсаң, бәрін білесің, бәрінен хабардар болып отырасың деп. Ол да дұрыс, бірақ ол адамның өзіне байланысты. Ол жақсы нәрселер көріп отыра ма, немесе ойын ойнап отыра ма.